Семейде жылуға қомақты қарызы барлардың пәтерлері электр қуатынан ажыратылуда. Алғашқы рейд шаралары барысында жылу коммунэнерго кәсіпорны берешегі бар 50 абонентті жарықсыз қалдырмақ. Мұндай қадам заңға қайшы келмейді, дейді коммуналдық мекеме қызметкерлері. Абоненттер жылуға қарызды толық өтегеннен кейін ғана электр қуатына қайта қосылады. Бүгінде заңды және жеке тұлғалардың жылу коммунэнерго кәсіпорнына берешегі 900 миллион теңгеге жеткен. Из них получается 70% это оның 70% тұрғындардың қарызы. Бүгінгі таңда 2,5 мың абонентке қатысты сот шешімі бар. Олардың жалпы берешегі 130 миллион теңге.